Нөмір 683 ші есепте бұлай дейді біздің жерімізде өмір сүрген ежелгі үйсін тайпасы өздері жасайтын керамика бұйымдарымен әйгілі болған ол бұйымдардың ішінде кең таралғаны құмыра мен тостағандар еді үш құмыра жасау үшін қанша сазбалшық керек болса Ә, сонша сазбалшық жеті тостаған жасау үшін кетеді демек үш құмыра жасауға кеткен сазбалшық пен жеті тостаған жасауға кеткен сазбалшық екеуі тең иә енді 12 екі құмыра жасауға қажет сазбалшықтан қанша тостаған жасауға болады енді қараймыз 12 екі құмыраға үш құмыраға қарағанда қанша есе сазбалшық артық кетеді төрт есе артық кетеді демек жеті тостағаннан қанша төрт есе артық шығады сонда жиырма тостаған шығады деп айтамыз тостаған жауабы қанша тостаған жасауға болар еді дейді 28 тостаған деп жазамыз